Turmakmı? Buraya sürüp turalım. Mine qadrmenli dostlar, mana yerda frezerovat etdik. Buni endi егістікке dayındaymiz bunu. Kapilni lentani жүргізуге dayındaymiz. Mine mening operatorim o'zi qalay bo'ladi, so'ni ko'rsatib жүреді. Mine Aybar sürüp жүрмекmi? Так. Endi sürüp жүрсек. Мынау бұл иранский капельный лента. Капельный лента. Қазір осыны біз андағы жүрген өзесі талғаймыз. Buqtadan şişemiz. Arjaqta bunu sürüp koy. Qalay tamamlatib ko'rsatib qo'y, tamamlatganlari. Aybar kelin. Қалай жалғаймыз? Бұны мына фитингіне басына кигіземіз. Мына басына кигіземіз да, басына кигізіп, жалған атына крайнигімен бұрасақ өзі қысылып қалады ол. Мына
Bari жатыр. Mine kapının sonu. Так biz қазір bunun соңғы стоптарын түсіреміз қазір. Қалай істейміз міне. Құрметті көрермендер, мінекей былайынан бір бұраймыз. Тағы да екі бұрасақ, мынасын кішкене кесіп аламыз. Бұл стопы конечный жабылып қалады да. Мына майыстырамыз. Мінекей. Мінекей. Мінекей қойдық. Енді Айбар мен көмекшім қазір қосады. Аш! Мінекей қосылды бұл.